Алтақ сөйлем. Егер де сол сөздерді айтса, қандай ғажап болатынын ойладық ба? Пайғамбарымыз Алланың игілігіне сәлем болсын. Қайсы бір адам ұйқыдан алды мына сөздерді? Бірінші, «Ла иляха илляллах, вахдаху ля шарика ля, лахул мульк ва лахул хамд, ва хуа аля кулли шайин қадир». Алладан басқа тәңір жоқ. Ол жалғыз, оның ешқандай серігі жоқ. Бүкіл мүлік оныкі. Оған мақтау болсын. Оның барлық нәрсеге күші жетуші. Екінші, «Ла хауля ва ля қуата илля биллях». Алладан басқа ешбір күш-қуат еш жоқ. Үшінші, «Субханалла». Алла барлық кемшілік атаулыдан пәк таза. Төртінші, «Вальхамдулилля». Оған мақтау мен мадақ болсын. Бесінші, «Уәлә иләһә илләллах». Алладан басқа құлшылыққа лайықты тәңір жоқ. Алтыншы, «Валлаху әкбар». Алла ұлы. Осы сөздерді айтсақ не болатынын білесіз бе? Алла елші Алланың игілігіне сәлем болсын. Алла ол пенденің күнәларының барлығын тіпті теңіздің көбігіндей көп болса да кешіріп жібереді екен.